Қазақтың екінші рәсімі бала бір жасқа келген кезде қадамын тай-тай басып, өмірге қадам басып үйрене бастайды. Сол кезде мына кішкентай баланың тұсауын кеседі. Өмірде сүрінбесін, ешкімнің ала жібін аттамасын, қадамы нық болсын деген ниетпен балаға ала жіпті байлайтын себебіміз ала жібін аттамасын ешкімнің затын сұраусыз алмасын, біреудің қалтасына салмасын деген ниетпен ала жіппен байлаймыз. Соны балаға не қылып қадамы нық болсын деп баланың аяғын кесеміз. Тұсауын кесеміз. Тұсау кесеміз, тұсауды пышақпен кесеміз. Өйткені мынау жаңағы пышақтай өткір болсын, жүрген жерінде жалынды болсын, батыр болсын деген ниетпен тұсауын кесіп, мінекей Бисмиллахиррахманиррахим, қадамы нық болсын. Өмірде жазбай жаңылмай. Қаз балам, қадамыңды бас балам. Тай балам, тай балам, қадам бассаң қуанам. Деп мынаны отырғызеді Алла. Қайсылар екен? Mama.